Today we are going on with our lectures on methods of teaching foreign languages. At the previous lessons or at the previous lectures, we dealt with the main problems of methods of teaching foreign languages. And today we are going to continue our lecture. And the theme of our today's lecture is modern technologies in teaching foreign languages. Құрметті студенттер, біз шетел тілін оқыту әдістемесінің өткен сабақтарда лекцияларын қарастырған болатынбыз. Бүгінгі лекциямыз біздің 9-шы лекция болып есептеледі, және осы лекцияның тақырыбы шетел тілі сабағында қазіргі заманғы технологияларды қолдану. Қазіргі заманғы технологиялар деп отырғанымыз, ең осы озық технологиялар шетел тілінде біз қандай жолмен қолдануымыз керек. Сонымен 9-шы лекцияны бастаймыз. Қазіргі заманғы технологиялардың ішінде компьютерлік технологиялардың қарқынды даму кезеңі. Шет тіліне үйрету процесінде ағылшын тіліне оқытуды компьютер арқылы ұйымдастыру, оны жүзеге асыру шығармашылық ізденісті қажет ететін маңызды мәселе болып табылады. Сонымен компьютерлік технологияны оқытуды қалай біз қолдануымыз керек? Осы компьютерлік технологияны оқытудың мақсатын мынандай бөлімдерге бөлеміз. Компьютерлік технологияларды қолдану арқылы шет тіліне үйрету әдістемесінің тиімділігін жоғарылату. Келесі міндеттері компьютерлік технологияны қолданудың бұл: бірінші, ағылшын тілі сабағында жаңа ақпараттық технологияларды қолданудың маңыздылығын суреттеу. Компьютерлік технологиялар ағылшын тілінде сөйлеуге, түсінуге, үйрету процесінде қолдану мүмкіндіктерін көрсету. Және үшінші міндет, видеофильмдер, мультимедиалық презентациялар арқылы диалог және монолог түрінде сөйлеуге үйретудің жаңа нұсқаларын ұсыну. Енді біз осы компьютерлік технологияларды қолдану ерекшеліктеріне тоқталайық. Сонымен технология дегеніміз не? Технология ақырғы мақсатқа жететін әрекеттер жүйесі. Жаңа педагогикалық технология баланың жетілген тұлға ретінде даму үшін маңызы зор. Ал осы жаңа технологияны таратушы, үйретуші, өзінің шығармашылық еңбегінде жүйелі қолданушы және насихаттаушы ол мұғалім. Сол себептен де жаңа технологияны енгізуші, таратушы тұлғаға үлкен талаптар қойылып отыр. Ұстаздардың алдына қойған міндет оқытудың әдіс тәсілдерін үнемі жетілдіру. Әрбір педагогикалық технология жеке тұлғаның өзін-өзі дамытуға, оның өзіндік шығармашылық қабілеттерін арттыруға, қажетті іскерліктер мен дағдыларды қалыптастыруға негізделген. Енді компьютерді шет тіліне оқытуда пайдалану жолдарына қарастырайық. Оқытуды ақпараттандыру бұл оқушы мен мұғалімдердің сауаттылықты қажет етеді. Компьютерлік сауаттылық мазмұнының құрылымына жататын төмендегі: информатика мен есептеу техникасының негізгі түсініктерін білу, кем дегенде бір мәтіндік түзетушіні меңгеру, қазіргі заманға сай операциялық жүйелерді білу және олардың негізгі бұйрықтарын меңгеру, және төртінші, алгоритмдер туралы бастапқы түсінік. Келесі компьютерлік оқыту әдісінің мынау кемшілік тұстары және оның жетістіктері қарастыратын боламыз. Сонымен компьютерлік оқыту әдісінің өз жақтастары және қарсыластары бар деп есептейміз. Олар компьютер оқушы мен мұғалімді бір-бірінен ажырата алмайды. Олардың арасында кедергіні алға тартады. Сондықтан компьютерлік оқыту әдісін қолданудың артықшылықтары мен кемшіліктерін қарастырған жөн. Енді осы артықшылықтарына не жатады? Компьютерлік оқытудың артықшылықтары бұл: оқытуды жекелендіру күшейеді, дербестік дамиды,
Қате жұмыс кезінде қорқыныш сезімі болмайды. Таным қызметі процесінде оқушылардың релаксациясына жәрдемдеседі. Және зерттелетін материалды меңгеру дамиды. Конструкциялық ойлау қалыптасады. Және өзіндік бағалау, өзін-өзі басқару және оқу қызметін түзету тиімді түрде жүзеге асады. Енді осы компьютерлік оқытудың кемшіліктерін тұсына келетін болсақ, бұларға жататыны. Топта оқытудың төмендеуі, бұл оқытудың дамушы және тәрбиелеуші потенциалын азайтады дейміз. Екінші, шығармашылық белсенділіктің төмен дамуы. Үшінші, мұғалім тұлғасының тікелей әсерінің төмендеуі, бір-бірімен жанды қарым-қатынас мүмкіндігінің шектелуі деп айтамыз. Келесі, педагог тұлғасының оқушыға интеллектуалдық және эмоционалдық әсер ету мүмкіндігінің төмендеуі. Бесінші, дисплей денсаулыққа зиянды әсер етеді, себебі шаршау туғызады, көз көруді төмендетеді. Міне бұл енді компьютерлік технологияның артықшылықтары мен кемшілік тұстары. Келесі, жаңа технологиялардың көмегімен диалог және монолог түрінде сөйлеу қабілетін қалыптастыру. Шетелдік, сондай ақ ресейлік көптеген әдіскерлер бейне фильмнің, бейне үзіндінің негізінде монолог сөзді айту икемділіктерін қалыптастыруға арналған жаттығуларды әзірлеуде. Мысалы, Комарова оқу процесінде бейне үзінділердің қолданылуын, нақты икемділіктерді қалыптастыруға арналған тректердің қолданылуын қарастырады. Бұл енді мынандай кезеңдермен жүреді. Комарова монолог сөзді құра білуді былайша бөліп көрсетеді. Бірінші кезең – оқушы өзінің ойларын бейне үзіндіге сүйене отырып, монологтық формада айта білуі. Екінші кезең – монолог сөз стратегиясын бейне үзіндіге сүйене отырып, аша білуі. Үшінші кезең – бейне үзіндіге сүйене отырып, монологтық формада пікір айта білу. Келесі, интерактивті оқыту және интернет мүмкіндіктерінің ағылшын тілін оқытудағы тиімділігіне тоқталамыз. Біріншіден, интерактивтік оқыту технологиясы бұл коллективтік өзін-өзі толықтыратын, барлық қатысушылардың өз әрекетіне негізделген, оқу процесіне оқушының қатыспай қалуы мүмкін болмайтын оқыту процесін ұйымдастыру. Шет тілін үйретуде интерактивтік оқыту технологиясының әдістері төмендегідей. Бұл жұптасып жұмыс істеу, парная работа дейміз, ротациялық ауыспалы үштік, карусель айналмақ, шағын топтармен жұмыс, аквариум, аяқталмаған сөйлем, мозговой штурм, миға шабуыл деп аударамыз, броундық қозғалыс, есептеу ағашы, древо решений, азаматтық тыңдау, рольдік іскерлік ойын, сығымдау методы, метод пресс, өз позицияңды ұстан, дискуссия және дебаттар жатады. Интерактивтік оқыту технологиясы мен концепциясы интеракция ағылшын тілінде interaction, өзара әсер бір-біріне әсер ету құбылысына негізделген. Оқыту барысында жеке тұлғалар арасында танымдық қарым-қатынас орнап, оның субъектілерінің бәрі өзара қатынасқа түседі. Әр оқушының жеке жұмысы оның жеке тұлғасын дамыту, адамдардың бір-бірімен сөйлесу және өзара әрекеттеу барысында жүзеге асады. Енді осы қарастырылған тақырыпты қорытындылайтын болсақ, бұл енді жаңа педагогикалық технология баланың жетілген тұлға ретінде дамуы үшін маңызы зор. Ал осы жаңа технологияны таратушы, үйретуші, шығармашылық еңбегінде жүйелі қолданушы және насихаттаушы мұғалім болып табылады. Сол себептен де жаңа технологияны енгізуші тұлғаға үлкен тараптардың қойылатынын айттық біз. Енді қоғам талабына сай шетел тілдерін оқытуда қойылып жүрген ортақ міндет тілді коммуникативті бағытта оқыту. Ондағы мақсат оқушыларды қарапайым болса да өз ойларын еркін жеткізумен ғана шектелмей, өзара тіл табысып, пікір алысуға үйрету, себебі жалпыға білім беретін орта мектепте берілетін бүкіл білімнің негізгі мақсаты ол оқушының шетел тілінде сөйлеу қабілетін жетілдіру дейміз.
Және де қорыта айтқанда, қай пәнді оқытуда болмасын, оқушылардың танымдық, шығармашылық қабілеттерін жетілдіре отыру, оқыту олардың сабаққа деген қызығушылығын ояту, ойлау қабілетін, ынта жігерін арттыра түседі. Өз ана тілін қадір тұтып, шетел тілі мен екінші тілді еркін меңгерген ертеңгі ел тұтқасын ұстайтын тәуелсіз мемлекеттің ойшыл ұрпағын тәрбиелеу еліміздің білікті ұстаздарының қарызы мен парызы болып табылады. 9-шы лекциямыз аяқталды.